Қайта жаңғырған Қазақстан. Бүгін осындай атаумен Махамбет атындағы облыстық қазақ драма театрында халықаралық айтыс басталды. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп жатқан айтыстан әріптесім Нұргүл Рамазанова тікелей байланысқа шығады. Рахмет, Жылдыз. Шынымен де бұл додада қазір Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Монғолиядан келген от ауызды орақ тілді айтыскерлеріміз өнер көрсетуде. Олардың қатарында өңіріміздің айтыскерлері Шалқарбай Ізбасаров, Жәнібек Садыров пен Серікбол Панабердиев секілді айтыскерлеріміз бар. Барлығы 10 жұп өнер көрсететін болады. Қазіргі таңда менің жанымда Қазақстан Республикасына еңбек сіңірген қайраткер айты шанасыры Жүрсін Ермантыр. Жүрсін аға, бүгінгі айтыскерлеріміздің бабы қалай? Енді айтыс жаңа ғана басталды. Ақындардың үшінші жұбы айтысып жатыр. Бабы қалай екенін айта алмаймын. Алуан ақын бар. Әзірге шыққан ақындардың барлығы жоғары деңгейлі айтыс көріп жатыр. Жаңа ғана мына Қытайдан келген бауырымыз Жәмиға мен Еркебұланның айтысы болды. Бұл енді айтыстар осындай болу керек деп ойлаймын. Сөздің барынтасы. Айтылмаған уәж жоқ. Жауапсыз қалған сөз жоқ. Ұстасып айтысты, кеңесіп айтысты, таразының басы біресе бұлай ауды, біресе бұлай ауды, енді қазындар бағасын беріп жатыр ғой. Алдағы айтыстарда осындай жақсы болады деп ойлаймын. Өйткені келіп тұрған ақындардың барлығы аузынан өтіп кеткен қазақтың ең талантты деген ақындары айтыс көңілден шығады деп ойлаймын. Бірақ бір өкініштісі мынау театр, онша үлкен театр емес қой, соның залының толмай жатқанын көзім шалып отыр. Айтыстың жарнамасы болмай қалды ма? Әйтпесе көңілден шығатын айтыс қой. Әлде де бүгін де айтыс, бүгін түстен кейінде ертең де жалғасады атқыс айтыстар атыраулықтарды айтысқа шақырып. Рахмет аға, бүгінгі айтыста айта кетейік, алғаш рет атырауымызға келген қандастарымыз да бар. Солардың бірі Қытай елінен келген Жамиға Дәулетова. Қош келдіңіз, туған жерге деген толқынысыңыз бар шығар. Рахмет, жаңа ғана сахнадан түсіп тұрмын. Негізі өз ойымша айтыс сондай тамаша болды. Еркебұланмен айтыстым, Еркебұлан сияқты мықты ақындарменен айтысу әрине біз үшін мақтаныш. Сондай тамаша айтыс болды. Енді жезде балдыз болып айтыстық. Енді кей нәрседе әрине біздің тілімізге тұсау түсетін шындық. Бірақ біз бұл елге келгенде елге деген сағынышымызды, елге деген сонау қандастардың ақ сәлемін әкеп отырмыз. Достықты жырлап, берекені жырлап, мынау халықаралық айтыстың өтіп жатуы бүкіл алталаштың басы қосылған деген ең үлкен той осындай ақ болар енді. Сосында ерекше қуанып жатырмыз, тойдың мәресі сондай тамаша болып жатыр. Бізді мынау Ұлан Асыр тойына шақырып, осы ең әуелі айтысты ұйымдастырып жатқан Жүрсін ағамызға, сосын мынау Атыраудағы ел ағаларымен бүкіл Атырау халқына көптен көп рахмет айтамыз. Рахмет. Айта кетейік, құрметті телекөрермендер, 20 ақын бақ сынасқан бұл додадағы бас жүлде 2 миллион теңге. Бүгінгі күнге қарағанда ертең біздің көрермендеріміз көп болады деген сенімдеміз. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Сөз кезегі Жұлдыз, өзіңде.